Үйіңізге яқшылық бәлі телеқараушылар эфирде Қараша Шеркеш өкіметілік телерадиокомпаниясының Ноғай бөлігі. Береміз соңғы хабарларды. Қараша Шеркеш Республикасының бірінші кере Россиядың журналистер бірігуінің башысы Владимир Соловьев йоқлады. Мамитеки республикалық журналының бас редакторы Асан Наймановтың «Төгіл ерім» деп аталған ятлаулар ентығы дүния көрді. «Бізім қонақ» деген рубрикада Ноғайстан спорт мектебінің еркін күрестен тренері Билал Матакаев қатынасады. Түнеуінерде Қараша Шеркеш Республикасын бірінші кере Россиядың журналистер бірігуінің башысы Владимир Соловьев йоқлады. Республикадың Ямағатшылық палатасында баспа көлемлік білдіру амалларының сұраулары, эмолардың шешілулер деген атпан төгірек стол озды. Оның құлығында Керу Кавказ Федералық округының журналистер бірігуінің тамадалары қатнастылар. Оның барысында көпеткір сұраулар, соның ішінде міллет тілдерді сақлау сұрауы да тергелді. Йылыстың тамамында келесілі ой тоқтасылар да алындылар. 2019 жылда Түркиядың Орду университетінде әлім Эртан Саркиядың Ноғай язушы Исаак Апаевтың яратушылығына бағысланған ілімі тергеу құлығы дүния көрді. Айтпаға 2011 жылда Эртан Саркия Зикле университетінде немес тілін үйренген. 2016 жылда магистратураға түскен, соң Орду университетінің түрік диалектілер кафедрасында белгілі язушы Исаак Апаевтың яшауына ем неше бір шығармаларына бағысланған кандидатлық диссертациясында етімісілі яқылаған. Алдын бізде Түркияда яшаған ойлармен байланыс аз еді. Байланыслар 90-шы жылдардан соң кең жайылды. Бұл іске 2002 жылда Анкарада түрк әдебиет антологиясының Ноғай әдебиеті деп 21-ші тобы баспаланғанда икон қосым болды. Соа екі қыралдың арасында яшаған бір халыққа, бізге ноғайларға. Антологияға Саулай Ноғай авторларының шығармалары кірді. Сол кітаптың түзушілері Бірсел Каракоч, Ем Ділек Ергенінш, Ем Бізбеттен әлімлер ярдамластылар. Ондан соң Жәмил Сүтбаш баспалаған Ноғай дернекте Ноғай деген журнал шығып бастады. Мұнда культура, фольклор, ямағатшылық ақында баспалаулар етілді. Ноғай әдебиеттің ятлаулары, хабарлары баспаландылар. Бірнеше менім хабарларымда шықты сонда. Онадан соң сол дернектің еткенімен Ноғай жазушылардың айрым кітаплары латин әріфлерге аударылдылар. Солардың ішінде поэт Салимет Майлыбаевадың, прозаик Валерий Казаковтың, белгілі алиміміз Рамазан Керейтовтың кітаплары сол айрым болып шықтылар. Сонымен біргесіне Ноғай эпос ентіқлары да баспаландылар. Сонда түркті яшаған айтылған әлім Исмаил Доған берсілінді үсіледі. 2019 жылда Орду университетіне бұл үсті әтілді. Эртан Саракаяға емінің үсіне бас көз болған белгілі әлім Исмаил Доғанға мүсіреулігімді білдіремен. Бәлі елдасылар, сөйлі болса рекламадың заманы. В Кисловодском цирке с 24 июля новое грандиозное шоу «Гейра Цирк». Королевский цирк. Код города 87937 296-58. Категория 0+. Утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой.
Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазе, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі газ бұрғыланы тартып бұжар мұрат барды. Черкесск хабы зғуғы медейш зұпейтім зағазы көжініға оқуға қыршы көчінуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олға меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпініла адзы агазатра көріц айп зихара қызлы. Еге амлю көрі аша ахтырала анхаракуа ақушид. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики, Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике сообщает, что в связи с процессом модернизации налоговой службы, направленной на повышение качества налогового администрирования и улучшение условий предоставления государственных услуг, происходит реорганизация в форме присоединения. С 30 августа все межрайонные инспекции Карачаево-Черкесии присоединяются к Управлению Федеральной налоговой службы России по Карачаево-Черкесской Республике. Все налогоплательщики Карачаево-Черкесии будут состоять на учете в управлении. Прием налогоплательщиков продолжит осуществляться во всех операционных залах, которые действовали до реорганизации. Контактный номер центра 8 800 222 22 22. Обращаем внимание, что в связи с реорганизацией с 30 августа изменятся реквизиты получателя средств для уплаты налоговых платежей. Подробности на официальном сайте. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. 19 сентября – единый день голосования. На всей территории России будут проводиться выборы депутатов Государственной Думы. Также избиратели в 46 регионах страны будут выбирать 9 глав регионов, 39 законодательных органов субъектов. Будет проведено более 4000 выборов в органы местного самоуправления. Голосуйте 17, 18 и 19 сентября. Выбираем вместе. Будет ли организовано видеонаблюдение на избирательных участках? Конечно. Более 100 тысяч камер будут работать по всей стране все 3 дня голосования и контролировать места выдачи бюллетеней, ящики для голосования, место подсчета голосов, а ночью – сохранность бюллетеней. Доступ к трансляции обеспечивается кандидатам, представителям партий, наблюдателям. Запись сохраняется. При необходимости ее пересмотрят для прояснения спорной ситуации. Выбираем вместе. Яңларда Қарашай Шеркеші Республиканың сыйлы журналисты Маметеке журналдың бас редакторы. Яс шайыр Асан Наймановтың «Төгіл ерім» деп аталған орыс тілде ятлаулар ентігі дүния көрді. Бұл кітап Наймановтың 4-ші баспалаған кітабы болады. Сонымен біргесіне Асан Наймановтағы да неші проектлер таралтуман қаршы еді. Шайырман Рабиат Кукова расып хабарласты. Сен халқы үшін кешеде күндізде шолпа түсіп үйірген еркісісің. Халқын сүйген адам ол сезімнен айырыла алмайды өлі-өлгеше. Солды да міне ойларың көп білеміз. Яңы проектлеріңді Аллаға шүкір міне бірісінен сүн бірісі яшауға еніп барады. Әлігі күнде не заттың үстінде кәрлейсін. Қайды сүйінішіл хабарлармен бізді сүйіндірмей, қуандырма боласын. Күн жақсы болсын, Рабиат. Міне бүгін бірді Маметеке журналымыздың
балаларға тілді сақлауға қаратылған бірнеше проекттерін басладық. Солардың бірісі балалар бауларына деп сымарлып бір икон түрлі түсті кітап әзірлейміз. Онан басқа етеміз Еліппе кітабын. Кішкене халық шайыры Әскербек Кереевтің язған ятауларынан негізленіп, А әріптен Я әріпке дейін Ноғай Еліппесін түзіп икон түрлі түсті кітап етті. Ол бірі. Онан соңды Қарашай-Шәкеш Республикасының мүлләтлерінің киімлерін сүретіліп, бояулама кітап шығармаға. Тағы да проектіміз алдыда Аллах айтса, туған тілді сақлауға қаратылған олда. Балаларға деп, түрлі түсілі январлардың, емісілердің атларын салып, кроссвордлар кітабын шығарма. Сонымен біргесіне, мені бүгінгі бег икон құлық етілді деп санаймын. Сау осынар сосы кітаптың үстінде де құлық еткен адамлар бірінші Ноғай энциклопедиясын әзір еттік баспаға. Ол да түрлі түсілі бөлеқ, 100-ден артық беттен түзілген. Оның ішінде айуанлардың, январлардың, құрт құмырсқалардың, емісілердің, балықлардың, шешекейлердің, теректілердің, өсімдіктердің атлары, тек олардың атлары болып қалмай, олардың ақында қысқа білдірулер де. Сондай болып, әрбір бетте этно стилінде, Ноғай стилінде түзілген, Ноғай өрнектерімен безекленген айтулар, эмтақпақлар кіргендер. Сондай болып, халық ырымларда кіргендер. Не десе тек балалар туыл, біз өзімізде орта жастарында адамдарды, яси көндерді, елден елге көп өмірлік тарихы болған Ноғай халқымыздың тіл байлығын бөйіп барамыз. Сөйткен заманда сосы мен айтқан жоғардағы проекттер алдыда Алла қайтса тек балаларға туыл, салай халқымызға да туған халқымыздың ең де игі әдетлерін сақламаға, байлығын, тіл язбасын, икон үлгі, қайдам, икон қалдау болар деп білемін. Айхайда балалар энциклопедиясы икон құлық. Бұл кітап келеекте балалардың, оқушылардың білімін арттыруға, дүниясын байытуға, кеңейтуге ұлы себебін тидірейік. 140 беттен түзілінген түрлі түсті энциклопедия кітабы балалардың қолына қашын түсейік деген сұрауға Асан Найманов күрсіне беріп хабарын бардырады. Тең елдастары мен Ноғай патриот яслары арқалы 43 манет ақша төленілген. Енді де 100 мың керек дейді шайырым журналист. Солды да амаллары болған болымлы Ноғай яслар біраз ярдам етселер іс орыннан қозғалақ еді. Асан халқына өсіп келе жатырған балалардың тіл өткірлігін қайрауға білімін ем күшін қызғанмайды. Ноғай әдебиетін ем мәдениетін жүрегінің төріне салып жүрген Найманов шайырлық жолында да игерілі алдайды. Түнеуінлерде оның орыс тілде «Тогіл ерім» деп аталынған ентігі дүния көрді. Жүрегім икон қуанышқа толды. Сөзі ялған дүниеде биыл бек көп игі заттар болып тұрады. Менің жашауымда не десе өнерлік жолы ар заманда өмірлі деп санаймын. Өзің кебірдасаң, өзің бір зат етсең жашауда. Сау болсындар, ең біріншілей «Тогіл ерім» деген ятаулар кітабым орыс тілінде «Лейсеп» есіне деп шықты. Бірінші менім кітабым орыс тілінде шыққаны, онан алдын үш кітаптың Ноғай тілінде шығарғаны. Сосы кітаптың бас редакторы менім қалемдасым, Зегенде журналист, Кечер халық журналисті Мадина Мижева. Сосы қысқа яқыға ақтүріктің разылық білдірі мен неге десе ол ең басынан алып соңына дейін сосы кітапты оқып, тергеп, өз ойын язды. Таинство поэзии Асана Найманова деп атап редакторға берілген сөзінде. Сау болсын. Онан да басқа икон разылық білдіремін. Ятауларымды орыс тілінде адабиет көшіруінде, литературный перевод орыс айтқанда, оны етті бізім зегенлі көшіруші шайырымыз Фарида Сидахметова, кішер маданият құлықшысы, сыйлы құлықшысы Рима Утемисова, сыйлы язушымыз. Тағы да шайырлер Михаил Вечора, Зураб Бемурзов. Сосы кітапқа кіргендер көбісін шалды патриотизм, патриотлық ем сүйу темасына ятаулары. Сүйу деген ол ортақ сүйу. Яспан қыздың да екі сүйген жүректің бір-біріне алал антылары. Сондай болып туған әлге тапқан анаға, атаға, қайдам туған ошаққа икон сүйімдіктендей. Рабет Кокова, Роберт Жугутанов, соңғы хабарлар. Биылғы ел Ноғай спорт батырларына жоғары жетімістер мен белгілі болды. Олардың бірлері Ноғайстан спорт школасының күрешшілерінің жетімістері. Оның ақында біз бұл спорт школадың тренерлерінің бірісі Билял Матакаевпен хабарласпаға амал таптық.
Билял, быйылғы ел етімісілі, емісілі оды бізім күрешшілерімізге. Бөтінде ең икон етімісті, бек икон өктемді бізге екі бала кеді. Екі Амаль, Амаль Керейтов, Амаль Жандубаев. Со балалар нақтан айтсаң екен. Қашын қарлып баслағанларды Керейтов нақтан баслаған заманда. Қайтып баслағанды оны елі, қайтып сонды икон етімісілерге етістіңізді? Керейтов, Амаль 6 ясынан барып баслаған бар бала. Оның бірінші тренері Кумратов Халил Ибрагимович болған. Онада ол республикада неше бірқайта еңген, ондан басқа ару еге турнирлерді еңген. Оны тренировать еткен екі ел Хасан Зитлеужев, ода Халил Ибрагимовичтің ученігі. Онада ол мәне былтыр 20 жылда СКФ-ді еңіп бірінші орын алған. И был уже бізде өзінен біраз икон возраста 18 ясына ши күресіп СКФ-де екінші орын алды. Ондан уже 16 ясына ши күресті Россияда бірінші орын алды. Ем сонымен Европаға билет сатып Европа дейінді. Схваткалары қиын еді. Бізде өзімізде мында Россияда конкуренция бізде міне СКФ-да бегікін. Дагестан, Чечня, Осетия бар, Кабардинеслер, бек көтерілген, Кабардина, Балкария. А Европада күтересінде уверенна біреуге бір бал бермей, сөйтіп еңген салайында. Амаль Жантубаев, ода міне кішкелей өзін игі көрсетіп келген күреші, кішкелей атын айтып келген күреші, ода биыл сөйтіп икон етімісілерге кетісті, оның міне спорт жолы заттан басталған еді, қайтып барған еді. Амальда да 5-6 ясынан икон бір ағасы, қардашы келетін еді бізге. Сол алып келген еді, кішкей бала болып. И тренироваться етіп басталды бізде ең сол кішкей заманнан. Уже бір елден, екі елден уже соревнованиелерді көресіп басталды. Бір екінші орын алды бір соревнованиеде. Ондан соң уже бірінші орын алып баратын есе. Бізде мында турнирлерде шыққан яққа барақа барсақ несек сөйде еңгінет. Өзін түзі қат перспективіне бала болып көрсіп тұрған. Ол 19-шы елда Россия СКФ-ді еңді бізде бірінші қайта. Ондан Россияда екінші орын алды. Екінші орын алып, Европаға билет етті, травма алып, қолын сындырды нетті. Сонымен ойылды пропускат еттік, бара алмай қалды. Былтыр өзінің возрастында сол кішкей юноши, младший юноши. Сол возрастта главный фаворит болып выступат етпей керек еді. Мына пандемиямен 20-ти годта бізді ада пропускат еттік. И мене бил уже старший юноши, а бірінші ел көшкенул. Старший юноши ма неске фодиянды, Россияда екінші орын алып, Европаға билет сатып тады. И Европада да ару күресіп енді бірінші орын алдында. Күшлері, қарулары, қуатлары болған яс балалар, Аллаға шүкір халқымызда көлем. Міне хабарласуымызда сөйлейміз де, міне қайдам кубокларды еңгерлер өз-өзінен болмайды. Күште керек, қуатта керек, қаруда керек, шалысуда керек дегендей. Ем бүгінгі күнде сол өздерін көрсетіп таған, алдыда спортта өздерін енте көрсеткендей, қайдам сенім тудырған яс адамдар табыладылар бізде. Біз көрдік, тектіне өнерде солай мүлетімізді, халқымызды көтерген Альберт Батыргазиев өзін олимпийский чемпионымыз болды. Ол икон көрім. А өсіп келе жатырғандар арасында енді өздерінде міне біздің сенімімізді тудырғандай сондай балалар бар ма екен Билал? Балаларымыз көп шүкір Аллаға ондай бізде өздерін дәрісі көрсетпей болақлар. Уже міне өсіп келеділер, қайым республикада неде бірінші орынды аладылар. Міне озған елда бізде бір баламыз Россияда 5 схватка етіп орын алмады, к сожалению, үшінші орын үшін еңіліп. Без хват кетті, и біреуіне де явна еңгілге со бір уровенде күрескен, со победитель России менде 6-5 күресіп еңгілген. Со бұл енді Аллаға айтса еңгіл болмай керек деп білеміз. Сон бар басқа балалар да көп алыспа керек. Ем айтын келеді, родителлерден де көп зависеті, потому что аталары, аналары, эсперсе балаларына
біраз контролировать етсе, қайдам үйде элементарны ұйқылағанын, ас ішкенін, суға түскенін, сол моментлеріне салай қарап, тренировка қалдырмай келгенін, көп сұзатлардан бек көп зат зависит етеді. Я думаю, сұзатлар салай қаралып, бірге қолға түлсе, результатқа да етпеген шып, алақ етсе еңіл ойлақ өпілеміз. Сау бол, Билял, заман тауып, бізге келгеніңге, Манелі кенге суынге. Бәлі елдасылар, сон момент сөйін аманласа, маналды да күнәлі ақында қысқа бүлдіруді қарама шақырамын. Бұн сарытан біз айының 23-інде Қарашай Шеркеш Республикада бұлытлы, ямғырлы. Шеркес қаласында кеше 17 градус, күндіз 22-23. Ноғай районда күн аралас бұлытлы, кеше 13-15 градус, күндіз ауа 19-25-ке дейін елі болақ. Правильный путь выбрать легко. Это путь рядом с теми, кто нам дорог. Это путь, на котором нас ждут приятные встречи. Это путь, который мы выбираем вместе. 19 сентября состоятся выборы Государственной Думы. Проголосовать на избирательных участках можно 17, 18 и 19 сентября. Выбираем вместе.